әке олын шақырады бірақ ол оны естімейді әрі жауап бермейді анасы қызының жанынан өтіп бара жатады бірақ ол оны байқамайды әрі оған бұрылмайды өйткені олар өздерін қоршаған адамдардан электрондық ойындардың әлемі деген қиял әлемінде оңашаланған әрі үлкендердің де кішілердің де сонда ұзақ ойнау ессіздігіне шалдыққаны сонша бұл олар үшін шынайы құмарға айналды әрі олар электрондық ойындардың денеге тигізетін зияндарына көңілде бөлмейді ал бұл ойындардың арасында өзінің құрамында пұттарға және крестерге тағзым ету сияқты ширкті қамтитындар да бар айша анамыздан аллах оған разы болсын пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам өз үйінде бірде бір крест салынған нәрсе қалдырмай оларды жыртып тастайтындығы жеткізілген әрі олардың арасында сиқыр мен көз көзбояушылықтарды қамтитындары да бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жеті опат етуші күнәлардан аулақ болыңдар деп солардың тізімін ширк пен сиқырдан бастаған сондай ақ олардың арасында жалаңашталу мен ұятты өлтіретін және арсыздық пен ұятсыздыққа шақыратын көріністері де бар ал аллах тағала былай деді муминдерге айт олар көздерін түсіріп жүрсін және жыныстық мүшелерін сақтап жүрсін бұл олар үшін таза расында Аллах олардың не жасайтындарын біледі сондай ақ бұл ойындар баланың болмысын дүниеде жоқ ғажайып күш құдіретке ие ғарыштық жәндіктер сияқты жасанды қиял әлемінде тәрбиелеп бұзады олардың теріс әсеріне сондай ақ бұл ойындардың балалардың бойында осбырлық пен жауыздықтың пайда болуына әсер ететіні де жатады әрі бұл ойындар олардың арасында мұны құмар ойындары жасайтындай өзара жек көрушілікті егіп өсіреді олар сондай ақ жүйкенің қажуы және көздің дірілдеуі немесе саусақтардың ауруы, естудің және көрудің әлсіреуі сияқты денсаулыққа да зиян тигізеді тура сол сияқты олар психиканың қажылуына оңашаулыққа және депрессияға алып келеді әрі олардың уақытты алып қоятыны және міндеттерді орындаудан алаңдатып жіберетіні де сыр емес шейхул ислам ибн таймия не нәрсе адамды аллаһтың әмірлерін орындаудан басқа жаққа алаңдатып бұратын болса сол қайтарылған болып табылады тіпті ол сауда саттық сияқты өздігінше харам емес нәрсе болса да ал енді бос нәрсемен айналысып жүргендердің шариғи қақыларды өтеуде -өте жүгінбейтін түрлі ойындары сияқты нәрселерге келер болсақ олардың барлығы харам деген ендеше сол алаңдатушы заттардың барлығын таста да өзіңе пайда келтіретін нәрсеге бет бұр әрі өзіңнің өмірің үшін есепке тартылатын да та біл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям қиямет күні пенде өз өмірін не нәрсеге жұмсағаны және өз амалдарын не үшін істегені әрі мал мүлкін қайдан тапқаны және не нәрселерге жұмсағаны әрі денесін не нәрсеге пайдаланғаны туралы сұралмайынша оның екі қадамы орнынан қозғалмайды деген